Сонымен, құрметті қанымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жектегі кездесетін қос жауынгерімізбен таныс болыңыздар. Алдыменен алаңның көкбұрышындағы жауынгердің жасы 25-те, кәсіпқой рекордында бір жеңіс, оның бойы 166 сантиметр, клуб New Champion, тәжікстандық жауынгер, қарсы алыңыздар, Мехрош Сайфалиев! Оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышындағы жауынгердің кәсіпқой рекордында 2 жеңіс. Оның жасы 25-те, бойы 166 сантиметр. Мерген FC клубы, Муайтайдан әлем чемпионы, қарсы алыңыздар, Еліман Беріш Саясата! Рефери Вусал Байрамов. Listen to me all time. When I say stop, you stop. Touch gloves. Good luck. Дәл осы жекпе-жекпен андеркардта жабылады. Бұдан кейін негізгі картқа көшеміз. Негізгі жекпе-жектер. Еліман Саясатов. Және оның қарсыласы Мехрош Сайфалиев. Айтпақшы Сайфалиев тиіс салмақ жасалмаған болатын. Сол үшін қазір сары карточка алу керек. Да, как раз таки. Желтая карточка бойцу синего угла. Мехрош Сайфалиев за перевес. Как раз таки об этом и говорит нам рефери, указывая на судей. Алғашқы раунд. Сам лично жду, чтобы этот поединок продлился больше первого раунда, больше одного раунда. Потому что прошедшие поединки Елемана заканчивались очень быстро. Сайфалиев крест курит, Микин. Безусловно, будет пытаться перевести своего оппонента в партер. Саясатов өте жинақы. Және бір салқынғандылық көрінет көзінен. Сайфалиев бірден ағыстыра бастады. Дәл осылай октагонның торына жақын тұруға. Встретил после удара с разворота. Алғаш секундтардан бұрын қарқынды өте жоғары көтеріп тастайтын Саясатов қазір әзірше асығар емес. Алла. Мехрош барлығын дұрыс жасап отыр. Мехрош сейчас режет углы, постоянно давит, прессингует. Иә, қысым көрсетіп отыру керек. Оны при этом сказать, что Елеман очень хорош также в контратаках на самом деле. В предыдущей поединке он показал, что может и встречать ударом. Және дене бітімінде салыстыруға болады. Салмақты, тиісті салмақты жасамаған Мехрош сәл денелі болып көрінеді. Арқасынан және тіпті аяқтарды жуан екен ба. Здесь провалился немного Сайфалиев. Бірақ Елеман да соққысын жеткізе алмады көздеген жерге. Сәл ғана жақын қалды, бірақ теперь уже удар с вращением от Елемана Саясатова. Разменялись такими вертушками оба бойца. Показали, что могут это делать. Жеңіл салмаққа тән емес екеуінің де стилі, байқап отырсаң, бұл жекпе-жекке таңдаған мәнерлері. Бір соққыға ғана бір көңіл бөліп жүрген сияқты. Бір соққы жасаудың амалын күтіп жүр ме, сәтін күтіп жүр ме. Алғашқы раундта әзірше Саясатов асығар емес. Қарсыласына бір жұмыс жасауға мүмкіншілік беруді жөн көрген сияқты. Снова прижимает к сетке октагона. Раундтың ортасына да келіп қалдық. Жоқ. Сайфалиевтің не ойлағаны әзірше түсініксіз, шыны керек. Жақсы соққы, бірақ Мехрождың қолдары орнында. Сайфалиев пока что прессингует, давит, но не удается ему удержать, знаешь, вот в каком-то пространстве октагона. То есть делает, по крайней мере, все правильно, все время следит за своим оппонентом. Міне қазір қарымта шабуыл ұйымдастырмақшы болды, бірақ тағы да жоқ. Бір-бірлерінің іс-қимылдарын әбден біліп алған, байқап отырсаң, әр қимылға қарымта әдіс қолдануда, қорғануда еш қиындықсыз. Саясатов не застаивается, не задерживается в одной точке. Мидл-кик от Елемана. Мидл-кик.
По всей видимости, мое желание, чтобы поединок продлился больше одного раунда, воплощается в реальность. Я Елеман назарше асығар емес. Алғашқы раундты қарсыласына бір мүмкіншілік көбірек жалпы не көздеген түсініп алу үшін жұмсауға тырысатын сияқты. Және Михроч сары карточка алғанын ұмытпаңыздар. Сол себепті қазір тактикалық тұрғыдан бәлкім саясат дұрыс жол таңдағанда шығар. Бұл енді уақыт көрсетеді. Міне, аяққа ұмтылды. Во-первых, там попытка проведения тейкдауна от Сайвалиева. На выходе локоть какой был бы шикарный, если попал бы. Иә, бірақ мен бұл жерде зимен соққы жасаймын ба деп ойлап едім. Шыны керек. Бірақ Еламан шынтақты. Обратите внимание, что если бы ударил коленом, возможно, прихватил бы эту ногу Сайвалиев. Кто знает. Хайкикнул в защиту. Тағы да қысым көрсетуде, бірақ, шыны керек, Михроч қарсыласын бір жерде ұстап қала алмай тұр әзірше. Слишком подвижен для Михрожа, наверное, Елеман Сайсада. Сәлған уақыт қалды раундтың аяқталуына. Вот здесь отличная была атака. Кезек соққа алмасу. Еще один удар с расширением. Міне, раундтың соңына қарай қарқынды көтере бастады Саясатов. Қызықтың бәрі енді басталар. Міне, тіпті октагонның ортасы үшін таласуда. Жоқ. Не идет в открытый размен Елеман. Ал енді Еламан не істейді екен? Жалпы октагонды айналып жүріп, айқасқан бұрынсыңды көрген емеспіз. Көмінесе өзі шабуылда. Да, таким осторожным Еламаном мы еще не видели в октагоне. Міне, контратака және мойындалды, бірақ әзірше партерге баруға асықпау керек. Главное устоять на ногах. Иә. Что случилось, что произошло? Капасын құлатып алды ма? Кто потерял капу? Жоқ, бұл жерде канвасқа су тиген сияқты аяқтар. Да, поскользнулся, кажется, один из спортсменов. Қазір енді қызық позицияға қайтарады ма, не істейді бұл жерде? Жоқ. Ары қарай жалғастырады, бірақ аяқты ұстатуға мүмкіншілік берген жоқ. Рефери. Міне, оверхенд қазір Сайвалиевтің орындауында. Да, попал здесь. Справа. Пытается работать по этажам. Обрати внимание, Елеман Сайсадов.
колено. Мне осылай шабылдар. И тағы по колено. Два подряд. Говорят, молния не бьет два раза в одну точку, но Елеман бьет. Екінші рет бұндайды күтпеген болу керек. Сайвалиев. Так, в первом раунде Елеман ударил с разворота ногой. Во втором раунде выдал два колена в прыжке. Сайвалиев кресет, брак. Да, слишком подвижен на ногах. Да, разорвал дистанцию сразу же Елеман. В любом случае прекрасно понимает свою базу и знает, что соперники будут пытаться перевести его в партер. Мне так, да. Араға шықтықты үзуге тырысты, бірақ әзірше қолдан келді. Сайвалиеву нужно быть более агрессивным, на самом деле. В первом раунде, да, он гонял по октагону Елемана, но на самом деле результата как такового это не принесло ему. Сейчас необходимо больше наносить ударов, нежели просто гоняться за Саясатовым. Фронт-кик. Так, да, Дземин соқын қайталып көреді Мелеман. Михрождан күрес күтеміз, ұзақ ойланады екен, не? Көбірек қысым көрсету керек, күреске ұмтылу керек, тейкдаун жасауға талпыну керек. Былай жалғастыра беретін болса, қазір Елеманның ойын ойнап кетеді бұл жерде. Запускай туда справа. Михрош. Иә, біртіндеп міне басымдылық пайда бола бастады, иә? Міне тағы да. Әлдеқайда батыл қимылдай бастады. Қазір Саясатов, Михрош өзгерту керек. Бұл жерде тактикасын түсінуімше жаттықтырушылары күреспе деген нұсқама беріп отыр. Өте жақсы. Еламанға. Сондықтан қазір мен көрдің бе, тіпті күресуге мүмкіншілік болса да күреске бармай. Алыстан, ал Михрош қалай жауап қайтарады екен. Меньше двух минут остается до окончания второго раунда. Михрошу нужно полностью оправдывать свое прозвище «Сюрприз». Нужно удивлять. Удивляет не только лишь Елемана, но и публику, болельщиков и зрителей. Потому что во втором раунде фронт-кик. Вот это, конечно же, поле Елемана. Размен лоу-киками. Я бұлай тұрып аяқ тайғаса беретін болса, Елеман еш қиындықсыз қатты терлемей-ақ. Да, и обрати внимание, что вот такой темп как раз-таки на руку базовому тай-боксеру. Я. Минимум передвижений, никакого прессинга, не нужно бегать по октагону, только лишь рубка. Не, вот сейчас я казар, а я кто косу горек? Партер Геворадма. Не, барлығы дұрыс. Бірнеше ауыр соққы жасап алуға болады бұл жерден. Бір минуттай уақыт бар. Тәуекелге бел буып, партерде бір қысым көрсетіп, күресіп қайтса не болады? Да, можно попробовать. Риск минимален, мне кажется, когда останется большой коллег. Но нет. Здесь Елеман поступил благородно, обратил внимание. Сам протянул руку. Я теплевал то, за дангин. Кель, тоже есть. Болда. Теледосмен. Давай, зарубимся. На руках, на ногах. Попытка. Утежа. Перевода. Корганалда. Остановил. Михрошты галь мукушли гуар. Атюр клинчке жит той. Мне вот клинчник, казар, тогда он же сауга была. Это шаруга была, раунд тунсонг на горай. Өзі тіпті тейкдаун жасап көрмекші, аяқтан әліп алып. Да, такой, знаешь, тайский скрутки пытался провести. Өте жақсы. Не ауыр соққы шыныменде. Раундтың соңында өте маңызды шабуылдар қазір. Нет, главное не носить запрещенные удары. Я чувствовал, что хочет Елеман это сделать. Өте жақсы. Тағы да бірнеше ауыр соққы. Я шыныменде жаңа. Аяқпен салып кеп. Thank you.
үшінші раунд. Бүгін жалпы біз екінші, үшінші раунд көріп отырмыз. Бұған дейін жекпе-жектер жылдам аяқталған болады. Алғашқа жекпе-жекте ғана. Тоғызыншы раунд көрген болатын, міне осымен екінші рет. Бірден. Барлығы дұрыс. Айвалиев қазір тек қана уақытынан бұрын жеңіске жетудің жолдарын қарастыруы. Да, бастырет. Все правильно делает. Михрош. Екі раунд ұтылды. Сары карточкасы бар, Необходимо рисковать. Өте жақсы рисковать. Только риск. Бірақ күресті өте жақсы сезіп қалады, байқасаң. Саясатов. Бірден аяқтарын артқа тартып. Либо здесь, знаешь, Михрош не дорабатывает, не слишком умело маскирует попытки проведения тейкдауна. Возможно, стоит нагрузить, наверное, верхний этаж, какую-то длинную комбинацию, серию, только лишь потом, возможно, проходить в ноги. Но опять-таки, со стороны, конечно же, советовать можно все, что угодно. Тогда Зеджани Кузигин Джерни Жетте. Хайкик. Жергілікті қазір жанкерлер де үшінші раундқа қарай ояна бастады. Фронт-кик, бірақ тым төмен жасалған соққы сияқты. Сайвалиев үшін бұл сәл мүмкіншілік, әрине демалып алу керек. Жекпе-жекті ары қарай жалғастырады деп үміттенеміз. Барлық ойдағыдай сияқты. Өзіне тиесілі сәл үзілісін алатын болады. Және үшінші раунд. Продолжается поединок. Ең алдымен Михрождан. Қысым көреміз, қысым күтеміз. Қарсыласын ығыстырып отырып, октагонның торына тіреп. Бірдеңе ұйымдастырып көрмесе, бұлай жалғастыра беруге болмайды. Міне, уақыт өткен сайын, көрдің бе, Еламанның шабуылдары өткір. Да, прибавил уже к этому раунду. И это досрочная победа! Екі дзе қатарынан. Сонымен, құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекті рефери Байрамов 3-ші раундтың 1-ші минутымен 46-ші секундында тоқтатты. Жеңіске нокаутпен Еламан Саясатов!